Ал балалар, олай болса, бүгінгі біздің жаңа сабағымыздың тақырыбы қожаның қиялы. Сабағымыздың оқу мақсаттары, тыңдалған мәтіннің мазмұнын түсіну, негізгі және қосымша ақпаратты анықтау. Зат есімдердің мағыналық түрлерін мәнмәтін аясында жалғаулар арқылы түрлендіріп қолдану. Сабақ мақсаттарымыз. Бүгінгі сабақта біз тыңдалған мәтіннің мазмұнын түсініп, негізгі және қосымша ақпаратты анықтаймыз. Зат есімдердің мағыналық түрлерін мәнмәтін аясында жалғаулар арқылы түрлендіріп қолданамыз. Енді мына суреттерге жақсылап қараймыз. Бұл жерде қожаның суреттері бейнеленген. Ең бірінші біз қожа дегенде көз алдымызға қандай бала елестейді? Бұзық, сотқар бала елестейді. Қожа бұзық, сотқар болғанымен өте мейірімді, достыққа адал бала болған, иә? Және ол өзінің қателіктерін білген, сол себептен өз-өзіне не беріп отырған? Өз-өзін айнаға қарап, өз-өзін тәрбиелеп отыратын болған. Және ол өте қиялшыл бала болған. Болмайтын нәрселерді қиялдап отырып, сабақтың қалай өткенін де білмей қалатын болған, иә? Және ол өздерің сияқты 5-ші сынып оқушысы болған. Қожа нені армандады? Қожа ғарышқа ұшып, айға сапар етуді армандады. Оқулықтарында берілген қожаның қиялы мәтініне назар саламыз. Мен армиядан батыр атанып, орден тағып келе жатырмын. Көпір аузында шоқ-шоқ гүл бумаларын ұстаған нөпір жұрт жолымды тосып тұр. Солардың ішінен көзіне оттай басылып, жанар құшырай кетеді. Аңсап көріскен қозы мен баяндай бір-бірімізге құшақ жая ұмтыламыз. Жанар, Қожа, мектеп директоры Ахметов бастаған бір топ мұғалім қасыма келеді. Жарайсың, Қожа, жігіт аға келсін. Біз сенің мұндай ержүректігіңді білмей, баяғыда бекер ұрсады екенбіз ғой. Кешір, деді Ахметов. Иә, талқыдан талқыға сап, күн көрсетпеуші едіңіздер, деймін. Әсіресе әлгі Майханова апай. Майханова маған батып келе алмай, бір шетке таман ыңғайсызданып тұрады. Сіз неге оқшауланып тұрсыз? Бері келіңіз, деймін. Ол қалтырай басып жақындай түседі. Кешір, Қожа, баяғыда саған пионер лагеріне жолдама бермегенімді ұмытпаған боларсың. Иә, ұмытқаным жоқ. Кешір, кешір айналайын, Қожатай. Деген кезде қиялға беріліп кетеді. Ал енді балалар, зат есімді біз есімізге түсіре кетейік. Заттың атын білдіріп, кім, не деген сұраққа жауап беретін сөздер зат есім деп аталады. Мысалы, әке кім, оқушы кім, мал не, құс не. Зат есім лексика, семантикалық сипатына қарай адамзат, ғаламзат зат есімдер, жалпы, жалпы зат есімдер, деректі, дерексіз зат есімдер деп бөлінеді. Және оның түрлері. Зат есімнің түрлері төртке бөлінеді. Деректі зат есім, дерексіз зат есім, жалпы зат есім, жалпы зат есім. Деректі, дерексіз зат есімдер дегеніміз не екен? Айналадағы заттар мен құбылыстардың адамға танылуы әрқалай. Олардың бірін қолмен ұстап, көзбен көруге болады. Ал енді біреуін оймен, ақылмен ғана сезіп білеміз. Осындай ерекшелігіне байланысты олардың өзі деректі және дерексіз зат есім болып бөлінеді. Нақтылы тануға болатын зат атаулары деректі зат есім деп аталады. Ол мектеп, қағаз, ағаш, қалам және тағы басқа. Көзге көрінбегенмен адамның ойлауы нәтижесінде ғана танылатын құбылыс ұғым атаулары дерексіз зат есімдер деп аталады. Мысалы, адамгершілік, ақыл, қуаныш, парасат, сезім және тағы басқалары. Деректі болсын, дерексіз болсын, екеуіне де кім, не деген сұрақтар қойыла береді. Зат есім жалпы есім деп те бөлінеді. Жалпы есімге кісінің аты, жөні, жер, су, аттары, жан жануарларға қойылатын атаулар жалпы есім деп аталады. Жалпы зат есім
бір тектес заттың ұғымдарын қамтитын атауларды жалпы зат есімдейміз. Мысалы, ыдыс, тамақ, аспазшы, жер су аттары Ақтөбе, Жайық. Астрономиялық атауы Венера, Ай. Аң құстың жеке атауы Ақтабан, Бүркіт. Шығарма атауы Шұғаның белгісі Абай, Жолы. Мекеме атауы Рахат, Даным. Көптік жалғаулар, жалғаудың жалпы төрт түрі бар. Олар септік жалғаулар, көптік жалғаулар, тәуелдік жалғаулар және жіктік жалғаулар. Соның ішінде біз бүгін көптік жалғауын өтетін боламыз. Көптік жалғаулар да, дер, ла, лер, та, тер жалғаулар арқылы жасалады. Мысалы, балалар мектепке келді. Бұл жерде бала деген зат есімге олар көптік жалғауы жалғаны тұр екен. Жалпы мәтін дегеніміз бір тақырып төңірегіндегі біріккен сабақтас және тұтас ақпаратты жеткізетін мазмұнды сөйлемдерді мәтін деп атайды екенбіз. Мәтін екіге бөлінеді: негізгі ақпарат және қосымша ақпарат. Негізгі ақпарат мәтіндегі басты ақпарат, негізгі ой. Ол көбінесе мәтіннің бастапқы бөлшектерінде кездеседі екен. Қосымша ақпарат негізгі ойды толықтырып дәлелдейтін ақпарат. Қосымша ақпарат көбінесе сөйлемнің соңғы жақтарында кездеседі екен. Ал балалар, енді мәтінде жалпы есімдер мен жалқы есімдерді ажыратып көрсетеміз. Жалқы есімдерді маған кім атап көрсетеді? Жансезім, Травой. Жалқы есім Қожа Ахметов, Жанар Майқанұлы. Қожа Жанар Ахметов Майқанұлы. Жарайсың, отырауы. Ал жалқы есімдерді кім көрсетеді маған? Жандарбек. Жалқы есімдер Көпір, Орден, Мұғалім, Директор. Көпір, Орден, мұғалім, директор. Жарайсың, керемет, отыра ғой. Ал енді балалар, бізде сөздер берілген, осы сөздердің ішінен деректі зат есім қай сөздер, дерексіз зат есім қай сөздер, осыны маған ажыратып көрсете қойыңдар. Кім жауап береді балалар? Рамазан, Травой, деректі зат есімдерді көрсете қойшы. Оқушы, Арман. Арман, бізде деректі зат есім ба? Арман, қолымызбен ұстап, көзімізбен көре аламыз ба? Оқушы, сосын? Директор. Мхм. Қожа. Мхм. Кітап. Мхм. Шаш, мектеп. Мхм. Жарайсың, отыра ғой, Рамазан. Ал енді дерексіз зат есімді маған кім көрсетіп береді? Асқар, тұра ғой. Дерексіз зат есім. Арман, қиял, бақыт, білім, 23, достық. Болды, иә, бітті. Жарайсың, керемет.